Нұрсұлтанда сағат 9:00. Біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінінде Жанар Меңдігерей. Алда көретіндеріңіз. Шымкенттегі барлық білім ошақтары жаңа оқу жылына дайындық жұмыстарын пысықтап жатыр. Оқу жылы дәстүрлі форматта басталады. Грузияда инфляция деңгейі шегінен шықты. Елді қымбатшылық жайлап барады. Шымкенттік оқушылар жаңа оқу жылында мектепте білім алады. Бұл туралы мегаполистің бас санитар дәрігер мәлімдеді. Қазір шаһардағы барлық білім ошақтары жаңа оқу жылына дайындық жұмыстарын пысықтап жатыр. Оқушыларға қандай талаптар қойылады, ненде ерекшеліктерді ескерген жөн тілшіміз айтып береді. Қазір шаһардағы номер 24 мектеп-лицей жаңа оқу жылына соңғы дайындығын пысықтап жатыр. Мұнда барлық оқу кабинеті жаңартылып, санитарлық бақылау күшейтілген. Кіреберістерге залалсыздандыру құрылғысы орнатылып, ішке ашық жүйесі арқылы ғана кіре аласыз. Антисептиктердің болуы, сұйық сабының болуы, өздеріңіз көріп отырсыздар, есіктің алдында біздің медбикеміз жұмыс жасап жатыр. Ол дене қызуының өлшеуі, ашық алаңның жаңағыдай болуы. Ашық жобасы бойынша қазіргі таңда мектептің мұғалімдері болсын, келіп жатқан жаңағы ата-аналарымыз болсын, олардың барлығын кіргізуіміз, материалдық техникалық базаның нығаюы біздің мектепті толығымен жұмыс бастауға дайын деп айталамын. Мұндай талап тек мұғалімдерге ғана емес, ата-аналарға да қойылады. Себебі қауіпсіздік бірінші орында тұруы тиіс, ал тәртіп барлығына ортақ дейді мектеп басшылығы. Сондықтан сақтық шаралары барынша күшейтіледі. Ал бұл оқушылардың робототехника кабинетінде өздері құрастырған қарым-қатынасыз антисептигі. Бұл құрылғы көпшіліктің көңілінен шығып, енді өзге де кабинеттерге орнату жоспарланып отыр. 5-ші сынып оқушысы Әмірхан Айсана деген қыз осы бесконтактный антисептикті ойлап тапты. Бұның қызметі қол жақынатқан кезде антисептик өздері қолдарымен істеп кете береді. Осы мектептерге қойып қоюға балдардың қызығушылығын оятады. Біз осы кабинетке орнатамыз деп отырмыз. Осы оқушылардың мектепке барып білім алатынына мұғалімдер де қуанышты. Балалардың бір-біріне жақындамау үшін барлық жерге белгі қойылған. Мектепке келген әрбір ата-ана, әрбір оқушы, мұғалімдеріміз ғимаратқа кіретін алдын ашық жүйесі арқылы QR-кодтан өтеді. Ол жерде біздің келген қонақтарымыздың қауіпті не қауіпсіз екендігі анықталады. Бір сыныпта 40 тіпті одан да көп бала білім алатын үш ауысымды мектептердің жыры білім басқармасының бас ауруына айналып отыр. Биыл бала саны өте көп мектептерге бірінші сыныпқа бала қабылдауда шектеу енгізіледі. Шымкент қаласында 19 үш ауысымды білім беру ұйымы болса, биылғы жылы осы жекеменшік есептерінен салған 14 үш ауысымды білім беру ұйымдары қалған болатын. 14 үш ауысымды мектептің саны 9-ға кемейді. Мектебі жоқ елді мекендердің мәселесі бойынша ол 13-тен 9-ға түседі. Қазір Шымкентте балалардың қауіпті індет жұқтыру дерегі көбейген. Бас санитар дәрігердің айтуынша, бір айдың өзінде 2000-нан аса бала ауырған. Жыл басынан бері бұндай жағдай тіркелмеген. Сондықтан барлық білім беру мекемелері үнемі санитарлық дәрігерлердің бақылауында болады. Бұл нарушение, я вам скажу сразу. Мен сізге бірден айтайын, санитайзерлердің болмауы, аймақтардың лас таза болып бөлінбеуі, бетперде режимнің сақталмауы да карантин талаптарын бұзу болып табылады. Кабинет жүйесіне де тыйым салынды, бірақ олар осы бағытта жұмыс істеді. Дезинфекциялық құралдарда пайыздық мөлшерде төмендетілген. Осыған байланысты олар жазаланды. Арнайы құрылған комиссия мектептердің жаңа оқу жылына дайындығын тексеруді бастады. Егер ешқандай заң бұзушылықтар анықталмаса, оқушылар мектепке барып білім алады. Жан Душмабек, Катерина Попкова, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24, Шымкенттен. Қызылорда қаласының төңірегіндегі саяжайларда қордаланған мәселе көп. Жолы тозған, қоғамдық көлік қатынамайды, таза ауыз су жоқ. Қала басшысы кезінде айтулы мәселелерді кезең-кезеңмен шешеміз деп уәде берген екен. Алайда әлі күнге дейін өзгеріс жоқ дейді саяжай тұрғындары. Тақырыпты тілшіміз тарқатсын. Бұл аумақты тұрғындар ПМК-29 деп атайды. Кезінде 5 саяжай алабына бөлінген. Жері құнарлы, ауасы таза, жайқалған жасыл желек. Жұмагүл Бакенова осы жерде отбасымен бірге 30 жылдан бері тұрып келеді. Ала жаздай көгөніс пен жеміс-жидек өсіріп, қалаға апарып сатады. Таңертең 2 шелек жүзімді базарға апардым. Автобус болған жоқ. Танысым әуежайға дейін жеткізіп салды. Ол жерде жарты сағаттай автобус күттім. Сосын такси тоқтатып базарға әрең жеттім. Жүзімнен түскен 2000 теңге пайданы таксиге жұмсап қайттым.
Мұнда қоғамдық көліктен өзге мәселелерде жеткілікті. Тозығы жеткен жол мен таза ауыз су түйткілі жылдар бойы шешімін таппаған. Сколько у нас людей мы ездим, мы около 500 тенге. Шағын автобустар әр шилегімізге 500 тенгеден аламын дейді. Мейлі оғанда келсеміз, бірақ жол нашар болғасын оларды жүрмей қойды. Питьевая вода здесь. Мұндағы судың сапасы өте нашар. Лай су ішуге жарамсыз. Бұрынғы ұңғыманы іске қосуға болады, бірақ қаражат керек. Біздің ондай мүмкіндігіміз жоқ. Қала әкімі мен жауапты бөлім басшылары аталған мәселелерді шешуге уәде берген. Содан бері 7 жыл өтіпті. Баяғы жартас сол жартас. Разработали проектно-сметную документацию. Аталған 5 саяжай алабына кіреберіс жолдың жоба сметалық құжаттар әзірленді. Бюджетке өтінім берілді. Егер қаржы мәселесі шешімін тапса, бил сол жолды жөндейтін боламыз. Бүгінде бұл аумақ саяжайдан көрі шағын ауылға көбірек ұқсайды. Өйткені 3000-дай адамның жыл 12 ай тұрғылықты мекеніне айналып үлгерген. Сондықтан тұрғындар елді мекен мәртебесі берілсе деп сұрап отыр. Сонда ғана қордаланған мәселелер шешімін табуы мүмкін деп сенеді олар. Нұрлан Жақпек, Қанат Еңсебаев, Хабар 24, Қызылорда. Ал Елордада жыл соңына дейін бірнеше көшеге автобус жолақтары сызылады. Бұдан бөлек кей бағдаршамдарда көліктердің бұрылу реті өзгереді. Осылайша жолдағы тәртіпке жауапты мекемелер кептелісті азайтып, жолаушылардың жолға жұмсайтын уақытын қысқартпақ. Жалпы өзгеріс енгізетін көшелер қалай таңдалады? Тілшіміз айтып берсін. Түркістан көшесін кеңейтін жұмыстары жуырда ғана аяқталды. Көліктердің Ұлы Дала даңғылына оңға және солға бұрылатын қатары көбейді. Осыған байланысты қаланың бұл аумағында кептеліс азайды. Алайда жыл соңына дейін Түркістанның Керей Жәнібек хандар мен Ұлы Дала арасындағы бөлігіне автобус жолағы сызылады. Жолға жауапты компания өкілінің айтуынша, мұндай белгілер орнатылатын көшелер әуелі жан-жақты зерттеледі. Ең маңызды принцип ол, біз осы транспорт анализ өткіземіз, трафик тексереміз, диспетчеризация орталығы бар. Соның барлығы осы программа бойынша данныларды қарап, бүкіл Big Data деген сөз бар, соның бәрін тексеріп, қарап, сол арқылы уже біз ұсыныстар береміз. Ұсыныстарды осы біз акиматпен бірге қарастырып, осы жаңа көшелерге енгіземіз. Қазір Елорданың 23 көшесі басылымен қамтылған. Арнайы жолақтардың жалпы ұзындығы 59 шақырымнан асады. Алдағы 2 жылда қаланың тағы 15 аумағында автобус жолдары пайда болады. Оларда жолаушылардың саны қоғамдық көліктің жүру жиілігі сияқты факторлардың негізінде таңдалды. Бұл ретте қос жағалаудың да көшелері қамтылады. Тұран даңғылында көптеген медициналық ұйымдар бар. Ол жедел жәрдем көліктері де көп жүреді. Басылайын сызылғаннан кейін олардың уақыты біздің бағдаршам арқылы да 30%-ға жету уақыты қысқарды. 30%-ға. Бұл 1,5 минуттан 2 минутқа дейін. Ал адам өте күрделі жағдайда келе жатқан кезінде 2 минут ол өте үлкен рөл атқарады. Сол жөнінде біз сол себептен жүргізушілерге кішкене түсінушілік танытуды сұраймыз. Рас, автобус жолы бар, кей көшелерде кептеліс жиі кездеседі. Алайда соған сай көліктердің бағдаршамнан бұрылу тәртібі де өзгереді. Мәселен, қазір қалалық полиция департаменті Республика, Бөгенбай батыр және Тілендиев көшелеріндегі кей бұрылыстарды қайта қарастырып жатыр. Бізде статистика жүргізіледі. Яғни, өзінің кептеліс болған жағдайда, мысалы, біз статистика жүрген кезде бір жолақтан солға бұрылу және де айналу өте аз болған жағдайда біз екінші және кейбір жерлерде үшінші жолмен айналуға рұқсат береміз. Жол компаниясының және полиция департаментінің өкілдері өзгеріс енгізілмес бұрын жолаушылар мен жүргізушілердің пікірі ескеріледі дейді. Мәселен, біз айтқан Ұлы Дала көшесіне автобус жолағын сызуды жергілікті тұрғындар әлеуметтік желіде сұраған көрінеді. Нұршапағат Несіпбаев, Ержан Рахманбердиев, Хабар 24. Елімізде өткен айда баспана сатып алу және сату бойынша келісім шарттар саны азайған. Бұл маусым айымен салыстырғандағы көрсеткіш. Ал жылжымайтын мүлік нарығындағы бағалар қалай өзгерді, осы және өзге де жаңалықтар келесі топтамада. Армысыздар, эфирде іскердің ісі айдары. Бүгін тұрғын үй нарығына шағын шолу жасап, жарық пен көмір өндірісі туралы айтамыз.
Қазақстанда баспана бағасының өсуі тежелді. Бір қызығы тұрғын үй нарығындағы сатып алушылардың белсенділігі де баяулаған. Соңғы статистикалар осыны көрсетті. Сонымен шілдеде жылжымайтын мүлік секторында жасалған келісімшарттар маусыммен салыстырғанда 14%-ке аз. Дегенмен биылғы 7 айлық көрсеткіштерді қосып есептегенде өсім бар. Әсіресе батыста баспанаға қатысты жасалатын келісімшарттар 6 есе көбейген. Биылғы 7 айдағы сандарды алсақ, көтерме нарықтағы үйлер 18%-ке қымбат тапты. Жаңа кешендердегі пәтерлерді бағасы өскен, бірақ көрсеткіште әр өңірде әр түрлі. Мысалы, Павлодарда жаңа баспаналар 25, Шымкентте пен Оралда 18%-ке қымбаттады. Бұл 2020 жылдың шілдесі мен 2021 жылдың шілдесі аралығында тіркелген сандар. Жалғастырамыз. Қазақстанда электр қуатының өндірісі бір жылда 7%-ке, ал оны тұтыну көлемі соңғы жарты жылда 6%-ке артқан. Осы аралықта кәсіпорындар 57 миллион киловатт секундына электр энергиясын өндірді. Бұл туралы Самұрық энергия баспасөз қызметі хабарлады. Талдауларға сүйенсек, республиканың солтүстігінде тұтыну 6%-ке, оңтүстікте 10%, ал батыста 2%-ке өскен. Самұрық энергия сарапшылары жарықты тұтыну көлемі жыл сайын 2,4%-ке өседі деген болжам жасап отыр. Ал 2027 жылға қарай тіпті электр қуатына деген тапшылық болуы мүмкін. Қазірдің өзінде Қазақстан бірыңғай энергия жүйесінде шамамен 1000 мегавольт мөлшерінде реттеу қуатының тапшылығы байқалады. Алдағы қыста елімізде көмірді тұтыну көлемі 10 миллион тоннадан 7,3 миллион тоннаға дейін төмендейді. Бұл туралы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі хабарлады. Негізгі себеп елді мекендерді газ тартуы көлемінің ұлғаюы. Биылғы бірінші жарты жылдықта коммуналдық тұрмыстық қажеттіліктерге және тұрғындарға 3,4 миллион тонна көмір тиелді. Энергия өндіруші кәсіпорындарға 31 миллион тонна, өнеркәсіптік кәсіпорындарға қажеттілігіне 2,9 миллион тонна жөнелтілді, ал 14,5 миллион тонна экспортқа кеткен делінген министрлік мәліметінде. Отандық көмір өндіруші компаниялар осы аралықта 60 миллион тоннаға жуық көмір өндіріпті. Өзге жаңалықтарға ойысақ, жақында Google қызметкерлерінің жалақысы қысқарады. Компания тұрмыс тіршілігі арзан аудандарға көшкен қашықта жұмыс істейтіндердің айлығын азайтпақ деп хабарлайды Reuters. Тұратын жері жалақыға қалай әсер ететінін Google қызметкерлері арнайы калькулятормен есептей алады. Онда үйден жұмысқа дейінгі қашықтық көрсетіледі. Тек Нью-Йорк штатындағы қызметкерлер ғана қашықтан жұмыс істеуге көшкенде табысының бір бөлігін жоғалтпайды. Google өкілдері оларға кеңсе қызметкерлерімен бірдей ақша төлеуді тоқтатпайтынын айтты. Әлемдегі басқа да кейбір компаниялар еңбекақы төлеудің осындай жүйесін пайдаланады. Мысалы, Facebook пен Twitter-де тұрмыс тіршілігі арзан аудандарға көшкен қызметкерлердің жалақысын қысқартты. Осы бағытта жүргізілген зерттеулер америкалықтардың көпшілігі қашықтан жұмыс істеу үшін ақшаның бір бөлігінен бас тартуға дайын екенін көрсеткен. Сұралғандардың шамамен 65%-ы жалақы 5%-ке төмендеуіне қарсы емес, ал 46%-ы қашықтан жұмыс істеу үшін тіпті демалыс күндерін қиюға дайын екенін айтқан. Ал енді валюта бағамына тоқталсақ, доллардың құны 425 теңге 83 тиын, евро 499 теңге 16 тиын, ресей рублі 5 теңге 79 тиын. Мендегі ақпарат легі осындай, арнамыздан алыстамаңыздар. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Коронавирус індеті дендеген Грузия тағы да бір мәселеге тап болды. Бұл елде инфляция шегінен шықты. Тұрғындардың жалақысы бұрынғы деңгейде қалғанымен бағалар шарықтап кеткен. Мәселен, бір жылда алкогольсіз сусындар 14%-ке қымбаттап, коммуналдық қызметтердің тарифі 11%-ке өскен. Соңғы 10 жылда Грузияда алғаш рет инфляция шарықтап 12%-ке жетті. Жолақысы 22,5%-ке, азық-түлік пен алкогольсіз сусындар 14%-ке, денсаулық сақтау саласының қызметі 11%-ке өсті. Тіпті маусымдық көкөніс те қымбаттады. Оның басым бөлігі шетелге шығарылады. Бәрі ұдай қымбат, табысымыз аз болғандықтан үнемдеуге мәжбірміз. Менің ойымша азық түлік бағасы 3 есе өсті. Шаруалардың жағдайы қиын, бәрі өте қымбат. Зейнетақыға 100 лари қосса, азық түлік бағасы 15 лариге өседі. Жұрт көкөніс пен жемісті бір түйірден ғана сатып алатын болды.
Грузия импортқа тәуелдел. Тұтынатын өнімнің басты бөлігін шетелден әкеледі. Сондықтан әлемдік нарықта бағалардың өсуі ел экономикасына да, қарапайым тұрғындардың қалтасына да ауыр тиді. Мағал инфляциясы ори мимар. Жоғары инфляцияны екі бағытта талдауға жет. Біріншіден бұл бағаларды тұрақтандыруға қандай қиындық туатыны. Бұл тұста аса қауіп жоқ деп санаймын. Өйткені ұлттық банк бірқатар шараны қолға алып, қаржылық саясатты күшейтті. Бұл болашақта бағаларға әсер етуі тиіс. Екінші бағытта әлеуметтік шығындар. Ал бұл үлкен мәселе. Өйткені инфляция деңгейі жоғары. Ал жалақы өспей отыр. Қаңтар айында инфляция деңгейі әлі төменеді, алайда ай сайын өсіп, шілдеде рекордтық көрсеткішке жетті. Өзге факторлармен қатар бағалардың өсуіне эпидахуал мен ішкі саяси үрдісті әсер етіп отыр. Осыған қарап, сарапшылар алдағы бір жылда инфляцияның басылатын түрі жоқ дейді. Ғани Мұқашұлы, Юлия Тужилкина, Хабар 24, Грузия, Тбилиси. Енді шетел басылымдарына өзек болған жаңалықтар топтамасына кезек берейік, бізбен бірге болыңыз. Екпе алғандар қандай артықшылықтарға ие болады? Бүгіннің өзінде Еуропаның көптеген елдерінде қоғам екі тапқа бөліне бастады деп жазады Handelsblatt басылымы. Кезгерген жағдайда тартынып сөйлейтін салмақты Джо Байденнің өзі де қазіргі ахуалды вакцинацияланбағандар пандемиясы деп мәлімдеді. Бүгінде әр вакцина маңызды деп қосты Ақ үй басшысы. Екпе салу деңгейі 50%-тен асатын барлық елдерде вакцинацияланған адамдар біртіндеп артықшылықтарға ие болады. Яғни оларға еркін өмір сүру сынды негізгі құқықтары қайтарылады делінген мақалада. Бұл үрдіс әсіресе батыс елдерінде сезіле бастады. Жұмадан бастап Италияда жасыл паспорт ережесі енгізіледі. Ал Францияда денсаулық құжатымен ғана азаматтар артықшылықтарға ие болады. Немесе дерттен жазылғанын растауы керек. Құжат қағаз түрінде де сандық форматта да қол жетімді. Ұлыбританияда COVID цифрлық картасы іске қосылды. Ал ақшта екпе алғандар, мейрамханалар, барлар, жаттығу залдары және басқа мекемелерге емін еркін кіре алады. Демек вакцина сертификаты толыққанды қоғамдық өмірге оралуға жол ашады. Биткоин экологиялық апатқа әкеледі деп жазады француздық Фигаро басылымы. Бағамы 60 мың долларға жеткен криптовалюта сандық токен түрінде сатылады. Ал оның қоршаған ортаға келтіретін зияны орасан. Тілші майнингке, яғни биткоин өндірісіне назар аударады. Бұл процесс көп қуат көзін шығындайды екен. Демек қоршаған ортаға зияны орасан. Биткоин блокчейнінде транзакцияларды растап, оның қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін аса қуатты компьютерлерден тұратын фермалар тәулік бойы күрделі есептеулер жүргізеді. Бір жыл ішінде бұл процеске 70 тераватт сағат энергия жұмсалады. Бұл Бельгия сияқты 11 миллион тұрғыны бар елдің жылдық қуат тұтыну көлеміне пара-пар делінген мақалада. Мұндай деректерді Кембридждің баламалы қаржы орталығы ұсынады. Шығындарды есептеу әдістері дау туғызғаны мен энергия тұтыну көлемі жыл басынан бері тағы өскен анық. Себебі майнингке сұраныс артты. Қытай Халық Республикасының билігі тіпті криптовалютамен жабық шахталарда көмірді заңсыз өндірудің артуының арасында байланыс барын анықтады. Нәтижесінде ел аумағында майнингке тыйым салынды. Мақала авторы криптовалюта шығарудан келетін зиянды бейтараптандыруға мүмкіндік беретін шешімдерге де тоқталыпты. Мысалы, француздық Big Block дата-центр компаниясы гидроэнергетикаға бағдарланған майнинг фермаларын құру бойынша жұмыс жүргізуде. Газеттің хабарлауынша, фирманың қазақстандық серіктестері де 100% жасыл электр энергиясын пайдаланады екен. Якутияда мұз дәуірінде тіршілік еткен арыстанның екі күшігінің денесі табылды. 43 мың жылдан астам уақыт бойы мұзда қатып тұрған жыртқыштардың мұрттары, түгі мен тістері де мінсіз күйде сақталған деп хабарлайды CNN. Ғалымдардың пайымдауынша жануарлар мыңдаған жылдар бұрын қазіргі Шығыс Сібір аймағында тіршілік еткен. Күшіктер шамамен 1-2 айлық болса керек. Олар көшкіннен немесе жердегі жарыққа құлап қаза тапқан болуы мүмкін дейді мамандар.
Кожайнының өтірігін иттер сеземе. Вена ветеринарлық медицина университетінің зерттеушілері иттердің бұл қабілетін жалған сенім деп аталатын тест арқылы тексерді. Зерттеу 200 итті қамтыды. Сынақ кезінде төрт аяқтының көз алдында тамақ салынған құтының бетіне контейнер жабылды. Артынша маман оны өзге дәл сондай, бірақ іші бос құтымен орындарын алмастыра бастады. Ит иесімен бірге бұл процесті тамашалады. Артынша қожайыны оған тамақтың қайда жасырылғанын білдіргісі келгендей контейнерді ымдап көрсетіпті. Алғашқысында адам әдейі дұрыс емес нұсқаны көрсетті. Ал келесі жолы өзінің болжамы бойынша дұрыс ыдысты меңзеді. Алайда иттің қожайыны бұл жолы ыдыстардың қозғалысын қадағаламағандықтан қателесуі де мүмкін деп хабарлайды Фокус. Тәжірибелер көрсеткенде иттердің шамамен 60% иесінің нұсқауларына емес, өз көздеріне сенуді жөн көрген. Осылайша иттер адамның өтірігін, кейде қателігін де анықтай алатынын көрсетті. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Елдегі эпидахуал түзелер емес. Өткен тәулікте сары аймақта болған Түркістан облысы қайта қызыл аймаққа енді. Енді еліміздегі барлық өңір қызыл аймақтың құрсауында тұр. Елде эпидахуал әлде нашар. Өткен тәуліктің өзінде 7567 адам коронавирус жұқтырған. Нұрсұлтан, Алматы қалалары мен Қарағанды облысы көш бастап тұр. Мәселен, Астанада 1153 адамның ПТР сынамасы ол нәтиже көрсеткен. Ал Алматыда 1493, Қарағанды облысында 1125 жағдай тіркелген. Елде ауырғандардың жалпы саны 656777-ге жетті. Ал екпенің қос компонентін алдырғандардың саны ел бойынша 4,505,000-нан асқан. Бірінші дозасын 5,879,016 адам салдырған. Португалияда 12 мен 15 жас аралығындағы балаларға коронавирусқа қарсы вакцина салуға рұқсат берілді. Бұл туралы жергілікті RTP телерадио компаниясы хабарлады. Ресми санақ бойынша Европалық елде аталған жас аралығында 400,000-ға жуық жеткіншек тұрады. Португалияда жасы 12-ден асқан балаларға екпе салу мәселесі ұзақ әрі қызу талқыланды. Ақыры билік Европалық одақ пен ақышта жүргізілген зерттеулер негізінде вакцина салу туралы шешімге келген. Вакцина туризмі жайлы естіп едіңіз. Қандайда бір себептерге байланысты COVID вакцинасын өз елдерінде салдыра алмаған туристер шетел асып екпені сол жақта алып жатыр дейді мамандар. Әсіресе ақышқа ағылып жатқандардың саны артуда. Пандемия уақытындағы жаңа трендтің мән жайын осы елдегі тілшіміз Талғат Алманов тарқатады. Көптеген америкалық COVID вакцинасын алудан бас тартып отырғанымен миллиондаған туристер аты артып ақышқа арнайы екпе салдыру үшін ағылып жатыр. Бұл халық арасында вакцина туризм атымен белгілі жаңа тренд. Екпе алуға деген сұраныстың көптігі соншалық, кейбір әуежайларда орналасқан вакциналау орталығында екпе салдыруға жазылған халықтың 80%-ын туристер құрап отыр. Соңғы уақытта көршілес Латын Америка мен Оңтүстік Азия елдерінен келетін азаматтардың саны артып отыр дейді мамандар. Менің елімде вакцина алу өте қиын. Одан да мұхит асып осында келгенім артық болды. Бір оқпен екі қоянды атуға болады деп ойлаймын. Вакцинамды да аламын, саяхаттап та үлгеремін. Вакцина алу үшін алысқа барудың қажеті жоқ, әуежайдан шықпай-ақ екпе салдыруға болады. 18 жасқа толсаңыз болғаны кедендік бақылаудан өтіп, кезегіңізді алып, бір сағаттың ішінде екпе салдыра аласыз. Біздің әуежайға қонып жатқан шетелдіктер негізінен Джонсон мен Джонсон вакцинасын салдыруда. Өйткені ол бір ғана дозалық вакцина. Бірнеше айдан бері біздегі орналасқан вакциналық клиникасы 58 елден келген мыңдаған туристерге вакцина салдырып үлгерді. Дегенмен мұндай трендтің екінші жағы бар дейді мамандар. Шетел асып вакцина салдырып жатқандардың басым бөлігі бақуатты елдерден келетін қалтасы қалың туристер. Ал вакцинаға шын мәнде мұқтаж жандардың шетел аспақ түгілі қала орталығындағы ауруханаға баруға да мүмкіндігі жоқ. Бір ғана мысал, Сингапур, Дания, Араб әмірліктері мен Канада сияқты дамыған елдерде халықтың 70-ден астам проценті вакцина салдырып үлгерсе, Африка континентіндегі жағдай мүлдем басқа. Ол жақта екпе салдырғандардың саны тіпті 2%-ке де жетпейді. Талғат Алманов, Хабар 24, Нью-Йорктен.
Ал Гвинеяда Марбурга індеті тарала бастады. Ел билігі мен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы өкілдерінің ресми мәлімдеуінше, африкалық мемлекетте қауіпті вирустан бір тұрғын көз жұмған. Бұл инфекция сырпаты жағынан эбола безгегіне ұқсайды. Айта кетсек, Марбурга ауруы алғаш рет 1967 жылы Германияның Марбург қаласында тіркелген. Бұл індетке қарсы вакцина әлі де жасалған жоқ. Қазір арнамызда жарнама, ауыспаңыздар. Тәліптер Ауғанстандағы Бағлан провинциясының орталығын басып алды. Бұл туралы Талибан қозғалысының мүшелері мәлімдеді. Айтуларынша, жергілікті барлау басқармасы мен басқа да мемлекеттік мекемелер қазір солардың бақылауында. Айта кетейік, кеше ғана Фарах провинциясының орталығы тәліптер қоршауында қалған еді. Түркияның Анадолу агенттігінің хабарлауынша, жалпы соңғы 5 күнде Ауғанстанның үкіметтік күштері 5 әкімшілік орталықты өз бақылауынан шығарып алған. Содырлар шабулды таңғы 7-де бастады. 4 рет полиция ғимаратын оғасын алды. Абырой болғанда, біз оларға тойтарыс бер алдық. Ауғанстандағы ахуалға байланысты Ресей, Тәжікстан мен Өзбекстан әскерилерінің бірлескен оқу-жаттығу жиын аяқталды. Тәжік елінің аумағында өткен әскери жаттығуға 2500 сарбаз бен 500 әскери техника қатысты. Литва парламенті Беларусьпен шектесетін 500 шақырым шекараға шеп орнатуды мақұлдады. Мұндай шешімге көрші елден келіп жатқан заңсыз мигранттар санының күрт көбеюіне байланысты қабылданып отырған екен. Санға салсақ, жыл басынан бері 4000-нан астам босқын Литва шекарасын заңсыз кесіп өткен. Осыған байланысты шекара аймағында енді 4 метрлік дуал тұрғызылмақ. Бізге шекарамыздың берік болғаны керек. Осы мақсатта дуалда тұрғызылмақ, және оны мейлінше тезірек іске асыруға жет. Ал Латвия елі мигранттар ағынына төтеп беру үшін Беларусьпен арадағы шекарада төтенше жағдай жариялады. Ел үкіметі шекара аумағын заңсыз кескен босқындарды күшпен кері қайтаруды тапсырды. Бұдан бөлек Латвия билігі төтенше жағдай аймақтарында босқын статус туралы өтінімдерді қабылдамайтын болды. Айта кетейік, соңғы мәлімет бойынша өткен тәулікте Латвия мен Беларусь шекарасында шамамен 200 мигрант қолға түскен, ал алдыңғы 3 тәулікте 160 адам ұсталған. Ал жердегі орман өртінен 42 адам опат болды. Оның 25-і тілсіз жауды ауыздықтауға тартылған сарбаз. Тағыз ондаған жауынгерді күйік шалыпты, бұл туралы ел үкіметі хабарлады. Бұдан бөлек жалын бірнеше үйді тып-типыл еткен. Айпат аймағынан шұғыл көшілген тұрғындар мектептерге, студенттік жатақханалар мен қонақ үйлерге орналастырылған. Жалпы қазіргі уақытта елдің 16 провинциясында өрт болып жатыр. Мамандарға халықтың арасынан жасақталған еріктілер көмектесуде. Үй жайымызды аман алып қалу үшін өртпен қолдан келгенше күресіп жатырмыз. Көріп тұрғандарыңыздай, қарт кісілерді қауіпсіз жерге көшіріп үлгердік. Ал біз осында қалдық. Перуде де алапат өртті ауыздықтауға әскерилер жұмылдырылды. Қазір әуе күштері Куоска өңіріндегі отты сөндіруге тырысуда. Яғни жалының тарап кетпеуіне күш салып жатыр. Айта кетейік, Куоскада ежелгі Мачу-Пикчу қаласы орналасқан. Билік өкілдерінің айтуынша, инк тайпалары тұрған шаһарға әзірге ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ. Біз өрттің таралуын бақылауда ұстауға тырысып жатырмыз. Оған бар күш жұмсалуда. Себебі өздеріңіз көріп тұрғандай, жалын аумағы өте үлкен. Өз кезегінде Біріккен Ұлттар Ұйымы жаһандық жылыну қаупі деңгейіне жеткен бақылаудан шығуға шақ қалғанын айтады. Мұндай мәлімдеме Бразилияның Мато-Гросо өңіріндегі орман өртінен кейін жасалды. Тамыздың 7-сінде басталған бұл өрт бүгінге дейін 2300 гектар егістік пен жайылым жерді жайпап тастаған. Амазонияны зерттеу институты ғылым жөніндегі директорының айтуынша, ауаға кететін зиянды заттар қалдықтарды тез арада қысқартпаса, алдағы 20 жылда жер бетіндегі температура шамамен 1,5 градусқа көтеріледі.
Ал өзіміздің Қызылордада заңсыз ойын ұйымдастырушылар жауапқа тартылды. Ақтөбе облысында дала өрті болып, 15 мың гектар жер күлге айналған. Ал Шығыс Қазақстан облысында көп қабатты үйден секіріп, өзіне қол жұмсамақ болған мас адам құтқарылды. Осы және өзге де жаңалықтар жайында алдағы топтамада. Қызылордада заңсыз ойын ұйымдастырғандарға сот үкім кесті. Облыстың үш тұрғыны ғимараттарды жалғалып, жұмыс қарекеттерін жүзеге асырып келген. Компьютерлерге интернет-казино құмар ойындарын іске қосқан. Сақталған бағдарламалар мен төлем жүйесіне сілтемелерді криминалист маманның компьютерлік техникалық қорытындысы анықтады. Сот оларды кінәлі деп тауып, екеуіне бір жылға бас бостандығын шектеу жазасы, ал біреуіне 583 400 теңге айыппұл жазасын тағайындады. Айта кету керек, қылмыс орнынан алынған 38 компьютер процессоры, 41 монитор, модем, теледидар, бейнетіркегіш және 248 мың теңге ақшалай қаражат мемлекет кірісіне алынды. Ақтөбе облысында дала өрті 3 тәулік дегенде әзер сөнді. Жалын Әйтеке би ауданының Қайрақты ауылдық округіне қарасты шабындықтар мен жайылымды жоқ қылған. Аумағы шамамен 15 мың гектар. Тілсіз жауды тоқтатуға 72 адам мен 34 арнайы техника жұмылдырылған. Кәсіби құтқарушылармен қатар өртке қарсы ерікті құрылымдар да тартылды. Абырой болғанда зардап шеккен жандар жоқ. Қазір жекелеген жалын ошақтарын сөндіру жұмыстары жалғасуда. Өрттің шығу себептері екі себепте отырмыз. Бірінші адами фактор, жаңа айтасыз, адамның темекі тақылын тастауы, тағы да басқа. Және де сол күндері өздеріңіз білесіздер, бізде штурмовой предупреждение ескерту келді, сол уақытта күн күркіреу. Көбінесе жаңа далалық өрттер жаңа найзағай түсу арқылы болып отырады. Шығыс Қазақстан облысында көп қабатты үйден секірмек болған адам құтқарылды. Оқиға Первомайка кентінде болған. Полицейлерге жергілікті тұрғын жолдасының өз-өзіне қол жұмсауға әрекеттенгені туралы хабар берген. Жедел жеткен тәртіп сақшылары терезеге асылып тұрған жігітті көреді. Бірден сөзге тартып, келіссөз жүргізген. Пәтерге кіргізу үшін темекі сұрап, жақындаған кезде ұстап қауіпсіз жерге шығарған. Тексеру кезінде анықталғандай 30 жастағы жігіт мас күйінде болған. Ол әйелімен жанжалдасып, артынша өзіне өзі қол жұмсамақ болған. Бомба бар деп қорқыту қылжақ бастардың ермегіне айналды. Таразда белгісіз біреу ең ірі сауда орындарының бірінде жарылғыш зат бар деп қоңырау соғып, 326 адамды сыртқа шығуға мәжбүр етті. Қорқынышты хабардан жедел әрекет ету қызметтері оқиға орнына шұғыл жетіп, азаматтардың бәрін қауіпсіз жерге шығарды. Сөйтіп өздері ғимараттың қуыс-қуысын тінтеді. Алайда жарылғыш зат табылмады. Ал үрейленген саудагерлер мен алыпсатарлар сағаттап күннің астында тұруға мәжбүр болды. Кейін бәрі тексеріліп, ақпараттың жалған екені анықталған соң, сауда орны қайта жұмысын жалғастырды. Қазір жұртты шошытқан қылжақбас іздестіріліп жатыр. Атырауда әйел адамды тапа-тал түсте тонап кетті. 26 жастағы жігіт оған күш көрсетіп, сөмкесін тартып алған. Анықталғандай, ішінде 60 мың теңге және ұялы телефон болған. Бастапқыда бұл екеуі вокзалдан Нұрсая ықшам ауданына дейін таксиді бірігіп жалдаған. Көлікте отырып, сөмкеде ақша барын көрген күдікті әйелмен бірге түсіп, артынан ұрып-соғып сөмкені алып қашып кеткен. Оның бұл әрекеті бейнебақылау камерасына түсіп қалды. Қазір ол ұсталып, қамауға алынған. Отыр жастағы Павлодар тұрғыны 1500 шақырымды лонгбордпен 2 аптада жүріп өтті. 4 дөңгелекті тақтайшаның скейтбордтан айырмашылығы ұзындығында. Алматыға жаяулап, сырғанап жеткен жігітпен тілшіміз жүздесті. Ришат Шайхиденов ерекше сапарының мақсаты мен қиындығы туралы айтып берді. Лонгбордты тізгіндеген павлодарлық Ришат Шайхиденов Алматыға 16 күнде жеткен. Саяхатты өміріне сергеткен азаматтың бұл сапары қиындық тудырмапты. Өйткені ол осыған дейін бірнеше елді автостоппен, яғни жолай кезіккен көліктерге мініп аралап қайтқан. Жаяу немесе көлікпен сапар шегудің жаңалық еместігін ескерген Ришат өзгеше көлік құралы ретінде лонгбордты таңдапты. У нас выбор лонгбордов в Казахстане невелик. Біздің елде лонгбордқа сұраныс аз. Сондықтан мен Павлодардағы ең қымбатын 35 мың теңгеге сатып алдым. Мен сапарға қандай заттардың қажет екенін жақсы білемін. Сондықтан жылы киім, су мен жемістерді ғана алдым. Бір қаладан екінші қалаға 4 дөңгелекті тақтайшамен бару ақылға қонымсыз болып көрінгенімен, Ришат үшін өмір салтына айналған. Таңғы 5-тен жолға шығып, жарты күнде 100 шақырымды бағындырып отырыпты. Кешке қарай қонақ үй тауып түнеген. Алайда жоспар ойдағыдай бола бермейді, дейді жиһангер. Но очень много раз было так. Жолсыз жерлерде жаяу жүруге тура келді. Жаяу жүріс баяу әрі тез шаршайсың. Сондай күндері межелеген жерге жете алмай далада түнедім немесе түнімен жол жүр.
Ришаттың сапары халық назарынан тыс қалмады. Сапарға шыққан Жихангерді әр өңірдегі әлеуметтік желі оқырмандары күтіп алып, қонақ еткен. Қазақтың дархан көңіліне риза болған саяхатшы сапарын жалғастырмақ. Лонбордпен Қырғызстан, Өзбекстан арқылы Ауғанстанға дейін жетуді мақсат етіп отыр. Алайда пандемия мақсатыма кедергі келтіріп тұр дейді. Аршын Кеменжан, Валентин Лабанов, Хабар 24, Алматыдан. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.